Францияда Эбола безгегін жұқтырған екінші адам ауруханаға түсті. Науқас Біріккен ұлттар ұйымы агенттігінің қызметкері екен. Ол қауіпті вирусты Сьерра-Леонеде жұқтырған. Науқас Батыс Африка елінен Францияға арнайы медициналық ұшақпен жеткізілді. Қазір ол Париж маңындағы Бежен атты әскери аурухананың оқшауланған бөлмесінде дәрігерлердің жіті бақылауында жатыр. Естеріңізге салайық, дәл осы ауруханада қыркүйек айында Эбола безгегін жұқтырған медбике ем қабылдаған еді. Ол сынақтан өтпеген дәрімен емделіп, дертінен толық айығып шықты.